Қайрымдылық айлық аясында бас қазақстан облысы мүгедектері ерікті қоғамының 35 жылдығына орай ерекше қажеттілігі бар адамдар арасында облыстық фестиваль өткізілді бұл күні спорттың әр түрінен топ жарып ол жасалып жүргендер марапатталды облыстық фестивальге 11 аудан мен орал қаласынан 180 адам қатысты барлығы да спортты сергеткен жандар олардың арасында әлем азия біршіліктерінде топ жарып еліміздің көк байрағын көкте қалықтатып жүргендер де бар солардың бірі назгүл қызы. бала кезден спорт менің серігім адамға қайрат жігер береді дейді ол спортқа келгелі -кел денсаулығым өте жақсарды және спорт күш мотивация береді өмір сүрімізге алға барлығын спортпен айналысуға шақырамын үйде отырмай барлығы спортқа шығып айналсын деп шақырамын неге десеңіз спорт ел көресіз жер көресіз көптеген достар таба білдік спорт қайрайды қайратты қылады адам өзіне өзі сенімді мықты бола бастайды бұл санаттағы адамдар спорттың әр түрімен шұғылданып жүр жетістіктер де жоғары олар үшін арнайы ашылған клуб алтыншы жыл жұмыс жасап тұр армрессингтен бірінші рет қатысып тұрмы бүгін енді д қатарына ілігіп жатырмын өте қуаныштымын сол өзімнің еңбегіме осы ауданымыздың намысын қорғағаныма қуаныштымын сырым ауданынан келіп тұрмын өзім енді алдағы уақытта осы спортты жанымызға серік етіп әрқашан биіктерден көріне берейік мүгедектер қоғамы талай сындарлы сәтті басынан өткерді арбаға таңылғандар қоғамнан оқшау қалды оларға тек туыстары ғана қол ұшын беретін кездер де болды қазір көзқарас түпкілікті өзгерді поддержка қазір мүгедектер мемлекеттің нақты қолдауын сезініп отыр олимпиада ойындары басталған алғашқы жылдары біздің өңірден саусақпен санарлық қана адам қатысатын қазір әр жарыс сайын кем дегенде алпыс спортшымыз өнер көрсетіп жүр олардың арасынан чемпиондар да шығып жүр мен оларды батырларға теңер едім мүгедектер ерікті қоғамының отыз бес жылдығына арналған фестивальде үздіктер марапатталды жылдың нәтижесі қорытындыланды ақболат мұстажаұлы талғат мұратбаев әлихан есқазиев ақжайық ақпарат